birinci осы сақпоз құрылып, жан-жақтан ел жиналды. Балағұл Басшағұлов Есентаев деген директор болды, ең бірінші осы жерде. Сол директор 3 сақпоз ашылды 64-ші жылы 1900. Мынау Бөгенбай сақпозы, Степногорск сақпозы, осы Сілеті сақпозы. Біз мынау мен Еременні Қанапиянов деген директор Ерементау сақпозында сонда 4 жыл жақсы қызмет істеген, прораб болып, зам директор болып. Сол кісілер мені жібергісі келмеді. Осы сақпоздың біреуіне барды. Мен сол кезде партияға өттім де, 1 жыл болған коммунист едім. Райкомның секретары кім деген кісі шақырып алып, атымды ұмытып қалдым енді. Бірінші хатшы, осы 3 сақпоздың біреуіне сіз барасыз деп. Кадрлерді жинады ғой. Соны мен барғым келмеді, айтты, онда партбилетті қоясың үстелге деп. Сосын жарайды, онда барайын. Енді амалсыздан бару керек болды. Сосын осы сақпоздыға бір алып келді бәрімізді. Сосын мен осы таңдаған, осы Алланың жазған шығар, осы Сілеті сақпозы. Сілеті сақпозына мен келсем, менің алдымда 2-3 күн бұрын жаңа директор келген екен. Бұл жерге баяғы Ремер деген директор болған Еременде. Соны директор қылып сайлаймыз деп әкелген екен. Ана кісі Алматыдан приказын алып келді, Балағұл Басшағұлов Есентаев. Приказын көрсеткеннен кейін ана кісіні бәрі алып шығарып жіберді де, Есентаев директор болып қалды. Сол Есентаевтың соңынан мынау Терісаққаннан, Балқашынан көп адамдар келді. Осы елден жиналды. Содан осы ел құрылды. Сілеті сақпозы мына Киікбайда. 3 рет Киікбайдыға облыстың бастықтары, Еременнің районының бастықтары Сілеті сақпозын Киікбайда құрамыз деп Киікбайға салдырып бастады. Онда мынау платинаны салып атқан зонаның кісілер, зонаның ішінде мына платинаны салып атқан әскерлер өшірді. Солар стройканы солар жүргізетін болды. Оларды сол район жаңа келген директорымыз Балағұл Басшағұлов Есентаев. Оны жерде ұнатпай айтты, сендірді мына Сілеті сақпозын, мына осы мына неден саламыз. Гидроузыл дейді ол кезде. Осы жерде гидроузыл деп атайды. Осы жерден саламыз деді. Сонымен 3 жыл тартыс болып, 3 жыл 2 рет ана Киікбайға салды, зонаны, үйлерді салды, бас салды. Оның бәрін тастап, 3 рет келіп салдырды ана директор. Алматыға барып, Қонаевтың алдынан өтіліп, бекітіп алып келеді документті өзін. Сонымен осы ел жиналды. Ақыры сол Балағұл Басшағұлов жеңіп, осы жерден Сілетінің орталығын ашты, салды. Сонда ең бірінші келген енді мен 64 жылы, қазір осы жерде ешкім жоқ, менен басқа келген. Мен ғана сол Балағұлдың жанында прораб болып істедім де, сол сақпозды салдық. Мынау жерде жатқан мінекей мынау аталары біреулеріңіздің әкелеріңіз, аналарыңыз, туған туысқандарыңыз, бауырларыңыз, мынау зират мінекей осы жерде содан кейін болған зират. Осының ішінде сол келгендердің, үлкендердің бәрі осының ішінде жатыр. Солардың бәрі мен дәмдес болдым. Араластым, ойнап күлдік, жастығымызды. Мен 30 жыл саналы өмірімді осы жерде өткіздім. 10 жылдан кейін осы жерде район ашылды. Мен 64 жылы келдім. 94 жылы 30 жылдан кейін район ашылды осы жерде. 10 жылдан кейін, 74 жылы. Ол 74 жылда құрылған район 94 жылы жабылды. Сонымен осы мінекей құрылды, мына көріп атсыздар жағдайы. Осы мына жатқандарыңыздың бәріменен мен дәмдес болдым, араластым. Күллі өмір, саналы өмірімді бірге өткіздім солардың көбіменен. Міне келіп, Құран оқып
Atada atalarımızdan kalgan söz var koy. Әкең өлсе өлсін, әкеңді көрген өлмесін деп. Міне бәріңіз келіп мені құшақтап, сіз әкемді көрген, шешемді көрген, бауырымды, туысымды көрген адамсыз деп менің бетімнен сүйіп құшақтап атсыздар. Ол міне көп рахмат. Сол әкелеріңді көргендей болыңдар, шешелеріңді көргендей болыңдар, туысқандарыңды көргендей болыңдар. Солар жатқан жері жарық, топырақтары торқа болсын. Имандары серік болып, жандарын жәннетте, тәндері рақыбытта болуын Алла нәсіп етсін. Мынау бүгінгі жасайын деп атқан дұғаларыңды Алла қабыл етсін. Мынау келешек өмірлерің, ендігі жақсы өмірді сендерге Алла нәсіп етсін. Елімізді, жұртымызды, отанымызды сыртқы жаудан, ішкі даудан сақтап, халқымызға мамыржай тіршілікті Алла нәсіп етсін келешекте. Осы мінекей енді сендерден әрі қарайғы ұрпақ осы біздерді, сіздерді жалғастырады. Жалғастырып, сол амандықта, еліміздің жақсылығында, өмір сүрулеріңді Алла бәршелеріңе нәсіп етсін айналайын. Бүгінгі дұғаларың қабыл болсын. Енді مع الدنيا بمصابها وجهلناهم فرجما للشياطين واخضعنا لهم وعذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سلاهم حزانتها لم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا فقلنا ما أضل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله رب العالمين رب ارحمهما كما ربيانا صغير اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المؤمنين يوم يقوم الحساب. Subhana haq tağala осы оқыған әлмілік шәріфтің құранаяттарын сауын және дұғалық ие құран аяттарын сауабын. Subhana haq tağala осы қол жаюшылардың дұға тілектерін Раббым Алла пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам рухына адам ата хауа нұрында өткен әмирлер, пайғамбарлар, сахабилердің рухтарына бағыштадық. Subhana haq tağala осы күллі өт өңіріндегі қабірстанда зиярат етуші бүкіл мүмин мұсылмандардың рухтарына бағыштадық. Раббым Алла осы қол жаюшы, дұға тілеуші жандардың қаза болған ата бабаларының, нағашы жұрт, қайын жұрт, өр жұртында қаза болған бүкіл мүмин мұсылмандардың рухтарына бағыштадық. Аттары аталып, аттары аталмай қалған бүкіл мұсылмандардың рухтарына бағыштадық. Subhana haq tağala осы марқұмдардың жандан жәннатта, тәндан рахатта ет. Марқұмдардың жалған дүниеде біліп білмей істеген күнәларын мағфират айлап, кең мархаметімен кешірім еткейсің. Алла Тағала ұстаған оразалар, оққан намаздары болса, Алла Тағала кең пейілімен жәннатты нәсіп еткейсің. Алла Тағала қол жаюшы, дұға етуші, туған туыс, ағайын бауыр, бала шаға, немере шөберелерінің осы дұға тілектерін қабыл етіп, отбастарына, жанбастарына, амандығына, істеріне береке бер, дендеріне саулық бер. Алла Тағала осы тілеген тілек дұғаларымызды қабыл етіп. Алхамдулиллахи раббил аламин. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil ahirati hasanata wa qina azabannar. Rabbim Allah екі дүниенің де жақсылығын бер. Allah.
Всем кикбайским салям! Кикбайским салям! Эй, дауыстан шығарыңдар, Ал, қандақ, внимание, внимание! Бұл жақта қарамай тұрыңыздар, Өте қуаныштымыз. снимать етіп болғандар ақырын қозғала берсеңдер. Жетсін жүрмейді. Кикбай! Так держать! Она последних канатов прям. Давайте, отбой!
тіліп тірескен. Батысқа барсаң батыр көп, алуан болып күрескен. Қорғанда болған солтүстік, ордан болған оңтүстік, орман болған орталық, бірлігі бекен тілескен. Абылай болған киесі, жүзден құралған жүйесі, мен қазақ деген қасқырмын, ұлы даланың иесі. Ей тәкаппар дүние, маған да бір қарашы, танимысың сен мені, мен қазақтың баласы. Жауға дайын бабасы, дауға дайын данасы, тарихыма куәгер күллі қазақ даласы. Ей тәкаппар дүние, маған да бір қарашы, танимысың сен мені, мен қазақтың баласы. Жауға дайын бабасы, дауға дайын данасы, тарихыма куәгер күллі қазақ даласы. Аумалы төкпес аманда, туған жерінен баз кешкен, тауасып талай бабамда. Мен едім, еңірген ередім, құмды көріп тас жайдап, шоқты басқан табанға. Тебін кетерге шіремей, терлігім айда ермей, ерлерім өткен кешегі даланы кезген бөрідей. Ей тәкаппар дүние, маған да бір қарашы, танимысың сен мені, мен қазақтың баласы. Жауға дайын бабасы, дауға дайын данасы, тарихыма куәгер күллі қазақ даласы. Ей тәкаппар дүние, маған да бір қарашы, танимысың сен мені, мен қазақтың баласы. Жауға дайын бабасы, дауға дайын данасы, тарихыма куәгер күллі қазақ даласы. Барлықтарыңызға сол денсаулық дейміз, сол аман есен үйлеріңізге жетіңіздер. Сол жақсы күндеріңіз көп болсын дейміз. Аспан ашық болсын. Билейміз бе? Жанр балқаға. Міне микрофон бар. Әрбір қызметтеріңізді естеріңізге түсіріп жатсыздар. Сондықтан ақыр айта кететін Субхана тағала адамды жаратқаннан кейін әрбір адамға пендеге өзі көтеретін ғана ауыртпашылықты береді. Және кейін бұның енді құрандық ретіндеріңіз шарт деген сүре бар. Әлеміне барлық осы жерден рахмет қосқан. Жасы қосқандарға да рахмет. Аман есен жақсылықта Құдай кездестіруге жазсын. Еліміз сау, бастарымыз аман болсын. Район біз сілердедік расында. Мынау ол кезде басқарып жүрген сол Дүйсенбаев Жексенбай Қартабаев, сол кісілердің бастап істеген осында еңбек жанған сол кісілердің енді сол құрып кетемін қорыққанбыз. Мынау ел жігіттеріне рахмет деген істері арқыласын. Субхана тағала осы қол жайып дұға етуші жандардың қаза болған ата бабалардың нағашы, қайыншы, төршілдің қаза болған бүкіл мүйізбалды рухтарды баштады. Ер Алла осы өтіміндегі қабырстандар зират етуші, Кикбайы қабырстандағы, Ер Алла Хасени қабырстандағы, Ашқұрағымыздың қабырстандағы жатқан бүкіл мүйізбалды рухтарды баштады. Ер Алла барлықтар жәннеттен әдірақатты етсін. Бізден дұға алғадан рахмет пайғамбардан шақабат болсын. Субхана тағала осы елден өткен ата бабалар туған туысқандар артынан жәннетке айтқан кәлима шақырыстар, кәлима тайбаттарын Алла тағала қабылдарын жақсы ауыртудан жеңілдетсін. Пайғамбардың үмбетінде Субхана тағала Алхамдулиллахи Rabbil Alamin. اللهم أمن على ذكرك وشكرك وحسنك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Turmuş yetimleri ta. Осы мешітте үлкеніне ас беріп жатыр. Алғысымыз сіздерге өте шексіз. Осы басымызды қосқандарыңызға қуаныштымыз өте. Аруақтарымыз барлығы бүгін бір аунап жатты. Соған енді көптен көп рахмет алыстан келген адамдарға, барлықтеріңізге. Жиі осылай бас қосып тұрған жақсы ғой қайткенмен. Ол әрқашанда ұрпақтарың көбейе берсін, барлықтеріңіздің ұрпақтарыңыз риза болады. Осындай үлкендер осындай жол көрсеткенге. Сол ризамын енді көптен көп. Рахмет. Thank you.